Облыс орталығында жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған 49 бала баспана кезегінен шығарылып қалды. Жағасы тотарлық жайтты қалалық прокуратураның өкілдері әшкере еткен. Олар жақында жергілікті атқарушы органдардың тұрғын үй заңнамасын қадағалау жөнінде сараптама жүргізіпті. Состоят на получение жилья. Мемлекеттік тұрғын үй кезегінде қазіргі уақытта 14934 азамат тұр. Оның ішінде 1774-і жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған жандар. Жүргізілген анализ кезінде соңғы аталған санаттағы жандардың заңсыз түрде баспана кезегінен шығарылып қалғаны мәлім болды. Қазіргі күні олқылыққа жол берген тұлғаны анықтау үстіндеміз. Бірақ неге дәл осы санаттағы жандар ғана базадан шығарылып қалды? Бұл сұрақтың жауабын қалалық әкімдік өкілдерінен сұрадық. Мамандар мұны тағы да техникалық ақаулықпен байланыстырып отыр. Республикалық базаға ауыстыру кезінде техникалық ақауларға байланысты жетімдер санатында тұрған азаматтардың кейбіреулері кезегінен түсіп қалған болатын. Соған қатысты тексерістер жүргізіліп, барлық құжаттар қайта қаралып, 24 наурыз күні биылғы жылы олардың барлығы кезекке қайта қойылды. Өткен жылы 65 азаматқа пәтер берілген болатын, биылғы жылы 120 азаматқа, жаңағы осы санатта тұрған 120 азаматқа пәтер беріледі деп жоспарланып отыр. Бұл мәселені қалалық прокуратура жіті назарда ұстамақ. Сондай-ақ олқылыққа жол берген азаматтар жауапқа тартылады. Бердімұрат Баймұқан, Александр Янцен, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.